Отандық бизнес өкілдері ұлттық банк пен үкіметтің мәлімдемесін бірауыздан қолдайды. Негізгі экспорттаушы компаниялар жетекшілерімен өткен кеңесте әлемдік экономикалық ахуалдың әлсіреуі салдарынан болып жатқан елдегі қаржы саласындағы өзгерістер отандық шағын және орта бизнестің, тауар өндірушілер мен экспорттаушы компаниялардың бәсекеге қабілеттілігін одан әрі күшейтуге әкеледі дейді бизнес өкілдері. Президент Нұрсұлтан Назарбаев дүниежүзінде шикізат тауарлары бағасының арзандауы, Ресей мен Қытай экономикасының әлсіреуі елімізге әсер етпей қоймайды. Қазақстан әлемдік қауымдастықтың мүшесі ретінде мұндай өзгерістерден сырт қала алмайды. Сондықтан президент отандық бизнес өкілдеріне жұмыла жұмыс істеуді, жұмыс орындарын сақтауды жүктеді. Кәсіпкерлер бәсекеге қабілеттілікті және кәсіпорындардың өнімділігін арттыруға дайын екендіктерін айтты.